керемет әке демей ақ қойын өзімді. Өйткені үлкен ұлым анасының қолында, ата жесінің қолында, нағашыларының қолында тәрбие алып отыр. Апта сайын кездесіп тұрамын. Жаңағы енді ер азамат болғаны әкелі болғаны енді әкелік борышыңды міндетті түрде өтейсің, тәрбиеңді бересің, ақылыңды айтасың. Ол жағы енді финансовый жағын айтпағанда деген сияқты. Енді көбінесе енді өзің білесің, біз түздің адамымыз, көбінесе той томалықта жүресің, басқа қалада жүресің. Осыдан бір апта бұрын мен қызыма бір жас той бердім. Сол кезде айттым, маған ешкім көмектеспеңдер, осы тойды мен өзім жасап көрейінші деп. Тамағынан бастап жаңағы фото, видео, тамадасы бар, несі бар, тойға қатысты нәрсенің несі бар, соның барлығын өзім жасап көрдім. Неге жасауға болады екен деген сияқты. Менде енді көбінесе еріншектік қасиет бар. Кейде жұмыспен ұмытып кететін сәттер болады. Кейде андай болады. Мен жұмыстамын, не қажет, қазір ақшасын жіберем деп. Ол ақшамен жаңағы көмек көрсету немесе жаңағы ақшамен қамтамасыз ету ол әкелік борышы емес негізі. Жаңағы әкелік бір тәрбие беру емес ті, қасыңда болу, жаңағы бірге жатып, бірге тұру, бірге тамақ ішу, бірге қыдырту. Менің қолымнан кейде келмей жатады, бірақ мен барынша тырысамын. Кейде қазір осы жексенбі, сенбі күндері ұлым келеді, ұлымды аламын, мамамды аламын міндетті түрде, қызымды аламын, әйелімді аламын. Торговый центрге барамын, ресторанға барамын, жаңағы тауға барамын, қолдан келгенше. Әйтеуір кешке тойым болса, сол кешке дейін сол уақытты бірге өткізуге тырысамын. Өйткені дүйсенбіден жұмаға дейін мен жұмыстамын, кеш келемін, демаламын, студияда түсірілім, неше түрлі нәрселер болады. Бірақ енді жаңағы ойбай мен күнде жаңағы ұл қыздарыма ертегі оқып беріп бірге жатамын, күнде тәрбие беремін, күнде қасында деп айта алмаймын ондай нәрсе. Өйткені мен ойлаймын, ер азамат біріншіден жаңағы жанұясын асырау керек, тәрбиеден бөлек жаңағы үйін қамтамасыз ету керек. Сол үшін де бір барынша қолымнан келгенше жасаймын, бірақ енді жаңағыдай көбінесе үйде боламын деп айта алмаймын.